Жәбірленуші қандай ақша қаражатының нақты қандай сомасын жібердіңіз? 2 миллион жібергенбіз ғой. Мен өз ақшам ғой, шын ниетпен жинаған, шын пейілмен жинаған ақшам ғой. Сол жылдары тек көп нәрсе болып кетті, мен қайдан білейін оны. Сол бір көмек болсыншы деп, енді ақ ниетімізбен жібердік қой енді. Это 2 миллиона, собранные переданные от чистого сердца и с благими намерениями. И в тот год у меня много чего произошло, направлено было с благими намерениями. В какой период потерпевшая осуществила перевод данных денежных средств? Да. Аталған ақша қаражатын қай кезеңде аудардыңыз? Нақты күні. Ой, нақты күні ма? Ой, сол мартта ма еді, марттың 22-сі ме еді, даже толком не помню даже, шынымен ғой. Еще біз Меккеге барам деп не қылған ғой, Меккеге бармай ақ сол қойшы, салайық деп не қылдық та балаларымызбен. Точная сумма, то ли март 22-го, но мы еще собирались поехать в Мекку, а потом